Академия мен аурухана арасында өзара келісім түзілді. Елімізде медицина саласын көтеру мақсатында қолға алынған келісім Шымкент қаласының номері 1-ші клиникалық ауруханасы мен Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы арасында жүргізілді. Екі жақты келісімнің басты мақсаты студенттердің білім сапасын тәжірибе жүзінде жетілдіру. Енді болашақ дәрігерлер номер 1-ші клиникалық аурухана базасында мамандығының практикасынан өтеді. Оқу бітіре сала ешқандай студент маман болып жұмысқа қабылданбай жатады. Ондағы себеп тәжірибенің жоқтығы. Әсіресе медицина саласында адам жанның арашасы болатын ақ қалатты абзал жандар теориядан бөлек практикалық оқудың аздығынан қателік жіберіп жататындығы бар. Еліміздегі осындай күрделі мәселені шешіп, медицина саласын көтеру мақсатында Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі бірқатар шаралар шешімін 2020 жылдың 21 желтоқсаннан күшіне енген міндеттер қабылдады. Академия мен аурухана арасында екі жақты келісім түзіліп, студент жастардың жан-жақты тәжірибеден өтуіне жағдай қарастырылып отыр. Сіздер білесіздер, бұл көп салалы медициналық мекеме болып табылады. Сондықтан бізде күніне 250-260 науқас келіп түседі бізге. Сондықтан практика жүзінде өте көп практика алуға болады студенттерге. Бұл үлкен бағанағы мүмкіншілік. Сондықтан мен өзім ойлаймын, болашақта бұл екі жағы да тиімді деп ойлаймын. Студенттерге де, мұғалімдерге де, және біздің өзіміздің қызметкерлерге де, және келіп түскен ауруларға да барлық жағынан тиімді және қолайлы деп ойлаймын. Білікті дәрігерлер бар, олар да осы медицина академиясына жұмысқа кіріп, олар да сабақ беретін болады болашақта. Және оны тек қана теория жүзінде емес, осы жерде практика жүзінде де көре алады, операцияларға қатыса алады. Және осы жердегі консилиумдерге қатысады, жиналыстарға қатысады. Барлық қандай клиникалық емдеу саласында болып жатқан жиналыстардың барлығына студенттер қатысып, және өздерінің біліктілігін жоғарта алады. Оңтүстік Қазақстан медициналық академиясының студенттері бүгінге дейін практикадан жан-жақты ауруханаларға барып, іс тәжірибеден өтетін. Енді 3-ші курстан бастап медицина саласының қыр-сырын номер 1-ші қалалық клиникалық ауруханасында меңгеретін болады. Бізде 8-9 курстар бар ғой, резиденттер. Резиденттер бар, интерндер бар. Солар толыққанды практикалық дағдыға бейім болу керек. Яғни неғұрлым медицина университетіне түскен студент 1-ші курстан бастап тіпті санитарлық жұмысты, одан кейін медбикенің жұмысын, одан ары қарай дәрігерлік жұмысқа бейімделіп дағдыланса, соғұрлым жақсы дәрігер шығады. Яғни медицина университетін бітірген түлек біздің еліміздің, тіпті әлемнің түпкір-түпкіріне жіберілген кезде толыққанды өз мамандығы бойынша жұмыс істей алатын, яғни сапалы түрде жұмыс атқаратындай жағдай. Сол үшін осы бүгінгі қойылайын деп атқан келісім шарттың да мақсаты осы салады, осында. Еуропа елдерінде медициналық университеттердің құрамына студенттерге теория мен практикалық сабақтарды қатар алып жүру мақсатында арнайы медициналық мекемелер қарастырылған. Яғни жоғары оқу орнының талапкерлері екпе-егуден бастап түрлі операциялық процестерді көріп, өздеріне тәжірибе жинайды. Оқу бітірген сәтте дайын маман болып шыға келеді. Дәл осы жүйені Қазақстан медицинасына енгізу енді қолға алынып жатыр. Медицина академиясын оқытушы құрамын біз дәрігерлер бәріміз өтіміз жақсы білеміз. Олардың қаншалықты профессиональный этот подход болатынына оны да білеміз. Біздің осы жердегі негізгі мақсатымыз осы медицина академиясындағы студенттердің тек қана теория емес, осы практика жүзінде нағыз осы үйренетін ауруханасы. Егер былай шындап келетін болсақ, күнделікті жүрістуға келіп осы жерде көріп, науқастарды көріп, операцияға қатысып, перевязкаларға қатысып, мінекей нағыз студенттердің дәрігер болып шыңдалатын орта клиникасы болып болады деп есептеймін. Бұдан басқа да Мырзагүл Мырзашев, біздің жоспарларымыз өте көп. Өздеріңіз білесіздер, сіздердің инициативаларыңыз университеттік клиника ашу 1000 орындық, ол Қазақстанда номер 1-ші үлкен клиника болады. Ол бойынша жоспар бар. Бұдан басқа бізде жақын арада қалалық 2-ші аурухана, многопрофильная, халық аузындағы фостерная больница деген бар, ол да жақында ашылады. Әйгерім Орынбасар, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.